Ассаламу алейкум, қадірлі теле тамашакөйлер. Ассаламу алейкум, көрсетуіміздің ықлас пентлері. Азизлер, бүгінде ерте таңнан тұрып, жақсы тілеклеріміз бенен сіздің пайызлы шаңырағыңызда меймандамыз. Бүгінгі күнге ережелестірген істеріңіздің бәршесі әуметлі келсін деген жақсы тілектеміз, азизлер. Әлбетте жаңа күн бізді жаңа ымқаниятлары менен алға талпындырар екен. Хаймеше сізге әумет яр болсын дейміз. Демек, бүгінгі күніңіздің мазмұнлы өтуін тілеп, зыңдүрітушілік жамаатымыз тарапынан даярланған сюжеттер, меймандарымыз бенен болған сәуетлер сізді күтпекте. Бізбенен бірге болын, кеулі демалын әзілер. Мархамат. Қош балазда сайрауды, жаңанама үріптер, жаңлатып кен жайлауды. Ауыры келіп мүрбет, әр келіген ұрқияр, әм силасы қош үрмет, келілерді толтырар. Әзіз достар, сізбенен бүгін дидарласып отырған бүгінгі күн август айының 27-ші сәнесі әптенің болса, мүбәрек жұма күні. Білесіз бе, Зухра, бүгін Қарақалпақ әдебиетінде өзінің құлды шығармалары менен кітап сүйер халқымыздың кеуілінен терең орын алған шайыр һәм жазушы Кеңесбай Каримовтың туылған күні. Әлбетте, Рустем, бізде төретушілік жамаатымыз атынан Кеңесбай ағаның бүгінгі туылған күні менен шын кеулімізден құтлықлаймыз, әмде төретушілік жұмысларында табыслар тілейміз. Со орында және де соны айтып өтуіміз керек, жазушының өмірінде және бір жаңалық болды. Яғни Өзбекстан Республикасы ғарезсізлігінің 30 жылығы алдынан мемлекетіміз президенті әрбір тарау да істеп отырған пұдайы кәсіп иелерін мемлекеттік сыйлықтармен сыйлықтады. Солар қатарында Кеңесбай Каримов Өзбекстан халық жазушы құрметті атағына мәсар болды. Әлбетте, бізге мәлім, кітап құмар халқымыз Кеңесбай Каримовтың қалеміне тиесілі болған шығармаларды тарихи шындықты өз ішіне қамтыған романдарын сүйіп оқыған болса керек. Әлбетте, дүретушілік минетлерінің тикарғы бағдарлары ақында сөйлесу үшін біз бүгін студиямызға филология ілімдерінің докторы профессор Қуанышбай аға Оразымбетовті марат еткенбіз. Ассаламу алейкум, Қуанышбай аға. Уалейкум ассалам, алейкум. Қош келіпсіз. Рахмет. Бізге мәлім, құлды шығармалардың дүрілуі ұшында Қуанышбай аға жазушы тынымсыз минет етеді. Әлбетте, ізденеді, тарихи сюжеттерге сүйенеді,
Кеңесбай Каримов, негізінде Кеңесбай Каримов халқымызға шайыр сыпатында танылған. Бүгінгі күнде оның көлемді дүретпелерменен оқушылар қауымынан жүрегінен терең орын алып келмекте. Оның дүретпелерінде көзге тасланатын тикарға темалар нелерден әбарат қоншы? Енді шынында да, мәселен, өткен әсірдің 70-ші жылдары біздің Қарылпаға дебатымызға бір топар шайырлар кіріп келген еді. Олардың ішінде, мысалы, Жиенбай Бысқанов, Кеңесбай Каримов, Хикметұлы Айымбетов, Мәтібай Бердиев сияқты шайырлар өзінің қалемінің өткірлігіменен, поэзияда өзіне сай жолға ие болуыменен бірден көзге түсті. Олардың, мысалы, ішінде Кеңесбай Каримов, мәселен, кеше Жақынға шекем, Хазірам поэзиялық шығармалар дүреті дауым етіп отырды. Ол бір оннан астам поэзиялық топламалардың авторы есептелінеді. Енді Кеңесбай Каримов шайыр сыпатында да халқымыздың бір сүйікті шайырына айланды. Оның шығармаларында басқаларға ұсамайтын бір өзгеше ұсыл тән. Мысалы, ол кісі көбірек қысқалықты сүйеді. Енді поэзияның тикарғы қасиетін сонан әбірет, поэзия қысқа болу керек. Бір сезімде адамлардың жүрегіне лип етіп тиетін бір қандайдыр бір кешірмелерді қысқа қатарлармен берілсе, поэзияның тикарғы қасиеті сонан әбірет. Мені Кеңесбайға Карим мені тикарынан поэзияның, Кеңесбай Каримовтың поэзиясының өзгешелігі сонан әбірет, ол сондай қысқа поэзиялық шығармалардың шебері. Мәселен, Қарылпақ әдебиетіне түрлі формаларды алып кіруде, түрлі жанрларды алып кіруде де белсенділік көрсетті. Мәселен, үш қатарлы қосықлар, верли бір сияқты формалар, еркін қосықлар. Онан тысқары, мысалы үшін, батыс һәм шығыс поэзиясына тән болған һәр хилі лирикалық формаларды да, мысалы үшін, Кеңесбай Каримовтың дөрекілік арқалы Қарылпақ әдебиетіне кіріп келгендігімізді білеміз. Енді сондай әдебиетте сондай дәстүр бар. Мысалы үшін, біреулер Ибрайым Юсупов, мәселен, өмірінше поэзияменен шұғылданып кетті. Енді оның бір ғана Қарттағы күз деген прозалық шығармалар топлам бар. Онан тысқары өмір дауамында, мысалы үшін, поэзиялық шығармалармен дөрітіп кетті. Төрепберген Қайыпбергенов өмір дауамында, мысалы үшін, прозалық шығармалар дөрітіп кетті. Ол кісілер енді бір әдеби түрдің шебері һәм сол әдеби түрге садық болып қалған. Ал бірақ әдебиетте сондай авторлар бар, олар бірнеше әдеби түрде, мысалы үшін, үш әдеби түр болатын болса, мысалы үшін, лирика, эпика, драма болатын болса, үшеуінде де қалем тербеткен дүретушілерді біз білеміз. Міне солардың қатарында Кеңесбай Каримовтың міне дүретушілігінің соңғы дәуірінде эпикалық шығармаға бет бұруы, бұл оның өзіншілігі болып саналады. Енді эпикалық шығарма бірінші кіші жанрлардан басталады, көрең повестьтен басталады. Ал Кеңесбай Каримов міне осы екі жанрды атлап өтіп, бірден үлкен жанр, роман жанрына қол ұрды. Бұл не деген сөз? Демек, ол дүретуші сипатында жылдар дауамында міне осы эпикалық шығармаға өтуге таярланып келді. Оның таярлықпен келді. Оның романларының бірден жарқ етіп, мысалы үшін, оқушылардың көңілін жаулап алуы, бұл әлбетте автордың сол жанрға таярлыққа келгенлігін көрсетеді. Онан тысқары енді, мысалы үшін, поэзияда бере алмайтын тұйғылар болады, кешірмелер болады, адамдардың тағдырын беру қиын. Мысалы үшін, көп бір уақияларды, халқымыздың басына өткен тарихи уақияларды поэзияда беру, мәйлі ол поэмада болсын, мәйлі дастанда болсын, беру қиын. Мен сондықтан да, міне, мен ойлаймын, жазушы осыларды есеп алып, ол бірден эпикалық прозаға өтіп кетті, һәм бұнда менің ойымша жүрде табыстарға ерісті. Қуанышбай аға, әлбетте сол көбінесе тарихи шығармаларды жазуға бет ұрды. Енді Қарақалпақ әдебиетінде бір назар тастасақ, соңғы уақытлары тарихи шығармалар біраз көбейіп отырды. Енді бұның тек арғы себебі неде деп ойлайсыз? Енді білесіз бе, Зухра, мәселен, сондай халықлар бар, олар тарихы, бұндан 3000 жылдық тарихы да жазба тарихы бар да. Мысалы үшін, әйем греклерді алып қарайық, қытайларды алып қарайық бізге жақын, бізге материклес. Бұлардың тарихы, бұндан 3000 жылғы тарихы, жазба тарихы бар да. Оларға зәрірет жоқ, мысалы үшін, тарихты тоқыма қылу. Міне, оларда да бәрі тарихи шығармалар бар, бірақ дегенменен біздегі де емес. Енді біздің әдебиетіміздегі жазушылардың тарихи шығарманы көбірек жазуға бет бұратуына себебі сонда да бірақ деп ойлаймын. Мысалы үшін, мына инсан болғаннан кейін, инсан өзінің өтмішін білгісі келеді.
Мысалы, біздің ата-бабаларымыз қандай жасады, олар қандай күн кешірді, нелер істеді, қандай мақұл істерді істеді, қандай кемшіліктер болды өмірінде, осыны білгісі келеді. Енді біздің жазба тарихымыз болмағаннан кейін, әлбетте, біздің жазушыларымыз осы тарихымызға осы кемшілікті өздерінің көркем дүретушілік арқалы толтыруды мақсат еткен болса керек та, мысалы, Төрепберген Қайыпбергенов өзінің Қарақалпақ дастаны роман трилогиясы мен екі әсердің Қарақалпақ әдебиетінің көркем тарихын жаратты. Мәселен, Камал Мамбетов Постқанел роман тетралогиясы менен 4 әсірлік қаралпақлардың тарихын жаратты мәселен. Шаудырбай Сейітов Қалқыбат романы менен 1 әсірлік қаралпақлардың тарихын жаратты. Міне осындай Мұратбай Низарбаев мысалы үшін бірқанша тарих шығармалар жазды. Міне осылар қатарында Кеңесбай Каримовтың мысалы үшін тарихи шығармаларға бет бұруы бұл әлбетте бір өзінше дұрыс еді. Себебі бұл біздің тарихымыз кешегі мәселен 14-15 әсірден ғана басталып қалмайды, біздің тарихымыз арыдан басталады. Мысалы үшін ұтыбар берген болсаңыз, Ұлы Дәш Бөрілері романы шықты Кеңесбай Каримовтың. Бұл роман бұл біздің тарихымызда жүдә көп қызмет қылған түркі халықтарының тарихында көк түркілердің тарихына бағышланды. Біздің ең ескі жазба естелігіміз Орхон Енисей жазба естелігінің дүрілу тарихы, соларды кімдер дүретті, қалай дүретті, міне романда осылар хақында сөз барады. Һәм бұл роман әзіргі бізге белгілі болған түркі халықтарының шығармаларының ішінде елі бұл хақында бізде көркем шығарма дүретілмеген еді. Сондықтан да міне түркі халықтарының ішінде біріншіден болып батыл түрде көк түркілердің тарихына қол ұруы бұл Кеңесбай Каримовтың жазушылық мәртілігі де себеп болады. Екіншіден, егер ұтыбар берген болсаңыз, соның ішінде қаралпақлар хақында сөз барады да. 7-ші әсірлерде мысалы үшін қаралпақлар түргешілер деген атпенен, қара түргешілер деген атпенен үлкен бір қалылық, үлкен бір жағдай мемлекет түзгенлігі белгілі. Әне сол сары түргешілер, қара түргешілер бірігіп сол уақытлар түргешілер қауымын түзген. Әне сол дәуірде 7-ші әсірден кейін олар өздеріне қаралпақ этнонимін қабілеті баған һәм осылар хақында сөз барады. Сондықтан да бізге әлбетте бұл роман жүзі ахметлі. Енді Қуанышбай аға, біз тарихымыз хақында сөз етілгенде бұған бейпарвалықпенен қарап отыруды өзімізге мақұл көрмейміз. Бұның мысалы Кеңесбай Каримовтың Ағаби романы жарық көргенінде кітап қолдан қолға өтіп замандастарымыз оны іздеп жүріп оқыған да, сыр емес. Шығарманың құлылығы неде деп ойлайсыз? Бұның құлылығы сонан ибарат, бұл кешегі 19-шы әсірдегі тарихымыз болғаныменен біздің көпшілігіміз елі біле бермейтұғын, бірақ жүзі көп есіткен Ағаби, Ержеп Ағаби деген адам болғанда біздің немізде тарихымызда. Сол кісінің мысалы үшін міне тағдыры ашып береді біріншіден бұл романда. Оның атасы Құлшыби, мәселен өзі мына бізге жақын жердегі мына Науаи қарақалпақтарынан болған, Бұхара қарақалпақтарынан. Сол кісінің осы қазіргі мына Шымбай аймағына көшіп келуі, бұндағы әр қилы олардың тағдырына бүткілі тәсір етіп кеткен жағдайлар, көшуде қиыншылықлар, міне бұлардың бәрі қызықты етіп сөз етіледі романның ішінде. Екіншіден міне кімнің Ержеп Тентек дейді халық тілінде, емес Ержеп Ағаби дейді, міне соның саяси аренаға шығуы, саяси аренада өзін көрсетуі, ол тек қана би емес, ол мына әскер сипатында, әскербасы сипатында өзін көрсетуі, міне бұл бір қанша ұрыстарға қатынасуы, міне бұлардың барлығы сондай қызықты һәм сенімді етіп суреттеліп берілген. Әлбетте бұл біздің оқушыларымыз үшін қызық еді. Екінші таманы бар. Екінші таманы мысалы үшін міне қарақалпақтардың 19-шы әсірдің тарихында Айдос би образы бұл бүткілі әр қилы гәп сөзге, әр қилы қарама қарсы пікірлерге себеп болып жүрген тұлғада бұл. Міне сол Айдос би бойынша жазушының өзінің концепциясы бар. Мысалы үшін міне көпшілік романдарда оның екі інісін Бегісбей Мыржықты Айдос би өлтірген деп есептейді. Ал Кеңесбай Каримов болса, олар екеуін өзінің әжелімен өлген сипатында суреттейді. Үшіншіден мысалы үшін міне Айдос бидің кәдімгі өзінің өлім табуы, оның шәкірті Доспан тарапынан өлтірілген деп суреттеледі Қарақалпақ дастаны романында. А бұнда бүткілі басқаша. Бұнда мысалы үшін алдаулықта өлтірілгенлігі суреттеледі. Демек жазушының өзінің концепциясы бар да бұл мысалы үшін тарихи образдар бойынша, тарихи уақиғалар бойынша. Міне сондықтан да бұл роман шынында да бұл қызықты роман болып саналады.
Қоншпайға енді әлбетте біз айтып атырмыз, Кеңесбай Каримовтың дөретушілігі әсіресе проза жанрында көбінесе тарихи шығармалар. Дерлік хаммесі. Енді оның кейінгі дәуірді, әзіргі дәуірді сөретілейді оғын бірден бір шығармасы, яғни 13-ші ауыл романы болып табылады. Енді бұл романда жазушы қаншелі дәрежеде тарихи шынлықты көрсетіп бере алған? Енді 13-ші ауыл романы шынында да бір әзіргі дәуірдің тұрмысын сөретілеген шығарма есептінады. Бірақ әзіргі дәуір деп атағамыз білен, олам өткен әсірің 80-ші жылларда, мысалы, мұны әзір адамлардың көпшілігінің несінде жүді, есінде жүді беккім сақланған. Бұл нәрсе, бұл Өзбекстанда пақта ісі деген бір қудалаушылық болды да. Өзбекстанда, бүткіл Өзбекстанда айыптауға орынды. Сол уақытта Москвадан келген Гелиан Иванов деген адамлар. Олар әлбетте тапсырмамен келді, орайдың тапсырмасымен келді. Бұл жөнде, мысалы, Әбдібек Қарлыбаевтың орайдан келген жәлладтар деген шығармасы бар. Басқа да шығармаларда үзіп жұлып айтылады бұл дәуірдің шынлығы, тарихи шынлық. Бірақ Кеңесбай Каримов бір ауылдың тұрмысында, 13-ші ауыл бір ауылдың тұрмысында, бір ауылдың өзінде қаншама адамдар осы пақта ісі бойынша айыпланғандығын, олардың хақтан айыпланғандығын, һәм сол жаңа тергеушілер адамдарға қандай зұлым көрсеткенлігін, олар мысалы міне айыпсызды айыплы етіп шығаруға ұстай екенлігін шебер суреттеп берген. Бұл роман шын мәнісінде мысалы біз елі жастар аз ұмытып кетті, одан өрді көпшілігінің хабарда жоқ жастардың. Сол мысалы 30-шы жылдарда репрессия мен теңдестіруге болады. Өткен әсірінің 30-шы жылдарында қандай репрессия болған болса, әтте сол репрессияны теңдестіруге болады. Кіші репрессия болды бұл біздің халқымыз үшін. Міне көпшілік мысалы мінет етіп жүрген азаматтар хақтан қамалып кетті мәселен, хақтан бір оларға күнә тағылды. Міне осыларды бетпердесін ашып берген бір ауылдың тұрмысында жазушы шеберлігі де сонда. Бұл Қарлыпастан емес, бұл Өзбекстан алып отырмайды. Бір ауылдың тұрмысы арқалы міне сол дәуірдің тарихи шылығын ашып берген. Қуанышбай аға, мінекей кітап құмар халқымыз үшін жүдә жақсы мағлұматларды беріп өттіңіз. Сізге жұмыстарыңызда табыстар тілейміз. Рахмет. Сіздерге рахмет. Табыстар болсын. Сізді және де студиямызда бір құнлы пікірлеріңізбен күтіп қаламыз. Әлбетте. Ал біз болса өз нәубетінде Рүстем Кеңесбай ағаны және бір мәртебе бүгінгі туылған күні менен шын қалбімізден құттықтаймыз. Әлбетте, туылған күндер құтты болсын болсын дейміз. Сіздермен бай болса халық бай болады деген хақиқат пікірді әлбетте бүгінгі тұрмыстың өзі дәлелдеп бермекте. Яғни бүгінгі күні сіздерменлерге соншелі дәрежеде кең имканиятлар жаратылған болып, олар өз нәубетінде замаласыларымызға жаңа бос жұмыс орларын жаратып бермекте. Дұрыс айтасыз, Зухра. Әлбетте өз сіздерменлік жұмысын жолға қоймақшы болған замаласыларымыздың мақсеттілеклері әнабатқа алынады. Әсіресе темір дәптер, хаяллар іспермерлік жұмысын басылауына темір дәптердегі кемтамелленген шаңырақтағылар басылану үшін жүді көп мүмкіншіліклер жаратылып атырыпты. Енді бұл ақында кәсіптесіміз Гүлшехра Алланбергенованың таярлаған сюжетін біргелікте тамаша етсек. Мархамат. Анық бір істің көзін біліп, екіленбестен әрекет ету арқалы біз өз іспермерлік жұмысымызды басыламыз мүмкін. Бірақ бұл жолда көпшілікті қаржы мәселесі ойландырғаны сыр емес. Елімізде бұл машқаланың да шешімі табылып, бизнес режимімізді әмелге асыру үшін де имканият есіктері ашылды. Әсіресе халықтың жәрдемге мұқтаж қатламын. Соның ішінде аял қыздарымыздың тұрмыс машқалаларын біраз болса да жеңілдетіп, өз іспермерлік жұмысын басып, мәнділігін тәмелеу мәселесіне айрықша кеуіл бөлінді. Біз бұны Төрткөл районына шөлкемлестірілген дөретушілік сапарымыз дауамында терең аңлай алдық. Райондағы Түркістан мәкәм қаралары жиыны аймағында жасаушы замаласымыз Гүлчира Байрамованы жұмыссыздық мәселесі біраз қинайтын еді. Өмірлік жолдасы менен үй жануарларына болған қызығушылығы олардың іспермерлік жұмысын басылап алуына түрткі болды. Аз ғана уақыт ішінде бұл шаңырақтың кішкене ғана майданында қояншылық тез патпенен рауажлана басылады. Негізінде қояншылық кем қаражат сарпылап, мол дәрәмәт келтіретін он тармақлардың бірі болып, оның көші де инсан саламатлығы үшін оға да пайдалы. Әсіресе жүрек қан тамыр кеселіклерінде.
қантлы диабет, гипертония, бауыр, бөтеке, өт қалта һәм асқазан ішек кеселіклерінде қоян көшін пайдалану керекілігін шпакерлеріміз де ескертіп өтеді. Шаңырақтың текарғы дарамат дерегіне айланған қояншылық тармағын еле де кеңейтуді кеуліне түйген шаңырақ ағзалары нәсілді қоянлардың бас санын көбейту мақсетінде гибрид ұсылын пайдаланып келмекте. Осы орында қояндар хақында сіз ғоншама сер салып бақламаған қызықлы мағлуматты айтып өтуді орылы деп білдік. Хазір ғана сіз көріп тұрған көжектің тулғанына бар жоғы бір күн болған болса, ана қоянның өз түгіне көжегін жөргеклеп, мехрибанлық етуі бізді таң қалдырды. Екідене қоян алып, қоянчылықны башладық. Бүйіл Құда қаласайына 100-ден артық қоярларымыз бар. Әмі қоярларымыз нәсілдар. Великан қоярларымыз бар, гигант бар. Европейский ақ қоярларымыз, кепелек сортлы қоярларымыз бар. Бұланы доғыш нәсі 9-10-12 кече балалыйды. 15 күнече өзі емізеді, 15 күнекен өзлерінче ем ейділер. Бұланы ем азықалары, бұғдай, кепек, биде, сәбзі, керем. Витаминлерін береміз. Бакаман деген адамлар болса, файдасы яхшы, гүші, пархез үчін. Келечекте мұннан ам Худа қаласы көпейтіріш ниетлеріміз бар. Башкача сортларынан ам алпиене көпейтіріш ниетлеріміз бар. Инсан хамеше өзінің кішпейлігі, менет сүйікшілігі менен бақытқа бөленіп жасауы мүмкін. Біз сөз етпекші болып отырған заманласымыз Зүлфия Маткаримова да хадал менеті менен шаңырақ тербетіп, перзентлерін кәміл инсанлар етіп, қалқ қатарына қосқан әдулі ана. Барқұлла өзінің өмірлік тәжірибелеріне сүйеніп, іс тұтатығын заманласымыз перзентлерін пайдалы менет менен шұғылануға бағдарлап келмекте. Үй қапталындағы кішкене ғана бұл майданда шаңырақ ағзалары құшшылықты рауажландырып, қоянларды көбейту менен шұғылан батыр. Бұндан шаңыраққа келіп түйетон қосымша дарамат, олардың өз жұмысларын еле де кеңейтуіне жол ашпақта. Бұл шаңырақтың тікленгеніне биыл 50 жыл болса, міне соңнан берлі заманласымыз тауыз құсларына айрықша мехір беріп келеді. Бәршемізге белгілі, бұл құслар өзінің гөзалығы менен инсанға эстетикалық зауық бағышлап, дүретуші инсанларды айрықша ілғамландырады. Біз бір пас оларды тамаша етер екенбіз, нағысларының рәңбәрәңлігінен көзіміз қамасып, табиаттың шеберлігіне тәсин айттық. Адал минет етіп шаңырақты тербету өмірлік ұранына айланған заманласымыз үй қапталындағы қитақ жерден де өнімді пайдаланып келеді. Қожалық үшін зәрілі болған барлық миуе палыз өнімлерін бұл орыннан жетістіріп алмақта. Гөзалыққа талпынған заманласымыз гүллер шайдасы. Үйімізді әмі әрсе бар, Құдаға шүкір. Еш бір мұқташылық еріміз йоқ. Әне көріп тұрғаларыңызды енекей, әмен әрсе шар чарайды өзлеріміз қолымыз білен яратып көйпіміз айләмізді. Балларыны бекар көймейміз, шыларының не кей ішләрі болса, арзу хавасылары болса, өзәріміз қожайынымыз білен не яратып береміз. Көріп тұрғаныңызды үші кішкене ерде бұтырмеміз, кішкене ерден әм үнімлі пайдаланамыз. Ағаротларымызда енекей Құдаға шүкір әмен әрсе бар. Шының білен бірге тауысымыз бар, 40 елден бияқамыз, қоялларымыз бар, Құдаға шүкір 40 елдік дана, тауықларымыз бар, индюкларымыз бар, сығырымыз бар, еч бір неміз йоқ, кемісчілік еріміз йоқ. Шы кәтті оғылым қызықады, шы тауысқа, шы тауысыны тауықлар қатарында бақамыз, тауықлар не есе шыны ейді, бірше кәтті оғыларымыз қызықады, өзлеріміз әм, шы мехір қойғанымыз шы тауысқа. Сораған адамларға береміз. Шын дараматлары тұхымы бар, өзлерінің пәтләрі бар. Керек ерлеріне етіштіріп береміз сорағаларға. Құянчылықларымыз ам шының дейін. Сораған адамларға шындай береміз. Сатамыз, дараматымыз, айламыз көпсі шыннан айланады.
Хаял қызларымыз табиаттан қанчама нәзік болып жаратылмасын, олар рухи тәрептен сөнчелі күшлі. Мақсетлеріне ерсу жолында ұшыраған барлық тосқыларды өз сабырменен женіп өте тұғын құдіретлі күшке ие. Райондағы Өзбекстан мәкәм құралар жиыны тұрғыны Шәкәржан Құрбанбаева жаслайынан менетке тапланып өзеді. Ол суретлі өнеріне айрықша ықлас қойып, жас аулатқа ұстазлық етіп келген. Лекін тұрмыш шарайатлары заманласымызды ерлер сияқлы ғанш оймакерлігі менен шолылануға үндейді. Бұл жұмыс хаял қызларымызға қанчама ауыр болмасын, һәм перзент тәрбиясы, үйір өзгершілік жұмыслары менен тендей өз ісплерменлік жұмысын дауым етіп кәтір. Үй шарайатында қолда бар мүмкіншіліклерден пайдаланып кәтірған заманласымыз өз ісіне оға да тұқта. Сонлықтан болса керек, ол ислеп шығарған өнімлерге болған талап жоғары. Бар ынтасы менен қаридардың көліне ұнамлы болған өнімлерді жеткеріп беруге әмеше таяр. Мен яшлігімден гүллерге, нақышларге қызықып келемін. Оқышыны бітіріп, колледжді оқып, оқышыны бітіргенден соң, шу кәсіп бойынша, тәсвири сәнәт бойынша мәктәпке ішке кірдім. Төгерек рәхбәрі болып ішләдім. Оқушыларға 9 жыл мен шу тәсвири сәнәттен дәріс бердім. Кейінчәлік ұшбу ижадият мәркәзі ябылышы мұнасабәті білән мен іштен қалып, фәрзәнтләрім тәрбиесі білән шұғылландым. Үйдәм һәм бош отырмай, тұрмыш ортағымның бұл ішләрге етішмей қалғанды көріп, өзім хам шу ішке қызықып, керішіп кеттім. Хазірді тұрмыш ортағымға мен ашу ішләні ішләшті ярдан беремен. Үш бұл генç оймакарлығы білен 4 илден бері шоғылланамыз, халқымызге етіштіріп бен вақтамыз 4 илден бері. Мен үш бұл ішімден сұра хам әфсусланмаймен. Налыген пәйтлерім болмаген. Фәрзәнтләрімі тәрбиесіге хам етішемен. Үй ішлеріге хам етішемен. Хар қандай мехір білен ішленген ішнің бәрекесі болады әлбәтті Құда қаласа. Үшбі мехнатларымызды, фәрзентлерімді келәчекі де көремен деген үміттеме. Хаял қызларымыздың өз бәнділігін тәмелеу жолындағы әрекетлерін көріп, кеуліміз әдеуір көтерілді. Бірі қояншылық тармағын, және бірі құшшылықты рауажландыруды ниет етсе, бірі құрылыс ісілерінде зәрір болатын өнім ислеп шығарушы цехты ашып, елімізде ісплермерлік тарауын рауажландыруға үлес қосу жолында әрекет етіп атыр. Демек, мақсетлеріне қарай сенімменен талпынып атырған хаял қызларымыз келешекте өз ісплермерлік жұмысларын кеңейтіп, еліміздің экономикасын жоғары басқышларға алып шығуына гуманымыз жоқ. Жаңа оқу жылы алдынан енді қадем қоймақшы мектепке енді қадем қоймақшы болып атырған жас әулеттің әр тарапылыме шаққан оқылы, білімлі жастар болып жетілісу үшін белгіленген сабақтар терең өздестіріліп, диққаттылығын арттыруда ментал арифметиканың тигізетін орны, пайдасы оған да көп. Енді бұл бағдарда психологтар тарапынан да дәлелденген. Біз бүгін бұл бағдарда сөйлесу үшін студиямызға іскерлермен хаял қызларымыздың бірі, сондай-ақ психолог, бірнеше жылдар бастауыш класс мұғалімі болып істеген Гүлстан Удаева, һәм оның оқушылары Муминова Гүлияра, һәм Муминова Паризадаларды көрсетуімізге мәрат еткенбіз. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келіпсіз. Сіздерді студиямызда көріп тұрғанымыздан қуаныштымыз. Енді біз білеміз сіздің іскерлік жұмысыңызды, Гүлстан, әйне балаларымыздың білім дәрежесін жоғарылату, олардың ұқып қам шеберлігін арттыруда бағдарланған. Жастарлығы жоқ, көпшілік ата-аналарымыз президентлерінің оқуға болған ынтасының төмерлігі, дыққатсызлығын айтады. Қинайды да көп ата-аналарымызды. Психолог сыпатында соны айтсаңыз, балаларды жаңа оқу жылына таярлап, сабақтарға үйренуіне жәрдем ету үшін нелерге көбірек ықпал беруіміз керек? Мен әнші уақыттан бәрі психолог болғаным білән башланғыш сыныфларда дәріс беріп келдім. Әксінше, фәрзентлерімізнің
bilim olish darajasi, intilishlari avvalgiga nisbatan juda ham yaxshi rivojlangan. Bunga albatta interaktiv g'oyalar, yangi metodlarning ahamiyati juda ham katta deb o'ylayman. Ayniqsa, men ta'rif etgani bu tomondan bolalarga yordami juda ham katta bo'lyapti. Енді сол өсіп кетірген жас әуләттің заманауи білімдерді тез һәм аңсатлық бене өзлестіруінде ментал арифметиканың орны қай дәрежеде? Енді ментал арифметикасы бізге хәлі кіріп келгеніге, Өзбекстанға хәлі 10 жыл болған болса, бұл яңа заманауи метод емес. Әсінде бұл 3000 жылдық тарихқа ие екен. Япония, Қытай, Кореяда 3000 жылдан бұрын бұл метод білен шұғылданып келеді оқушылар. Олар 3 жастан бастап фарзандларға ментал арифметиканы үйретіп, ularning aqliy salohiyatini o'stirishga mental arifmetika katta yordam beradi. Mana shu 10 yil bo'lgan bo'lsa, kirib kelganiga biz 3 yil mobaynida mental arifmetika bilan o'quvchilarimizni shug'ullantirib kelyapmiz. Ularning bilim darajasi, boshqa fanlarni o'zlashtirishida juda ham katta yordam berayotganligini guvohi bo'ldik. O'quvchilarning diqqati oshib, o'ziga bo'lgan ishonchni asosiysi tarbiyalab berar ekan. Shularga guvoh bo'ldik. Енді аз ғана уақыттың ішінде қол моторикасын раважландырушы шынығылар сілеуменен бірге қосық айтып тұрып, мысалларды шешу қандай қиыншылық тудырмай ма? Педагогияда мәлім, диққат жүді ең ахамиятлы. Оқушыларға білім беріш жарайында біз диққатыны шәкілләндірішке әрекет қыламыз. Диққаты жәмләнмеген оқушы мен түшінтіргеніңіз білән, айтып түрген нәрсеңізді түшін алмайды. Ментал арифметиканың ең кәтті ярдан бередіген вазифасы диққатыны жәмләшке жүді ең кәтті ярдан берер екен. Бұ оқушыларымыз, нафақат бұ оқушыларымыз, бәлікі біздің оқу мәркезімізді 300-ге яқын оқушы ментал арифметика білән шоғылланады. Бәрчесі жүдайым яқшы диққаты жәмләнген күчілі қатыреге еге болген оқушылар. Бұлар бір вақтын өзіде хам қошқа айтады, хам шиыр айтады, хам рақысқа түшәді, бен молал чалғы тучы сауалар берсенге, сауаларге жауап хам береді. Бір вақтын өзіде мысалыны ішіліп, жауапын хам чықарып берішке харекет қалады. Хам ойна батырып, хам қосқа айтып батырып, қосымша сорау берілсе, жауапын береді. Ха, әлбәтті. Чүнкі бұл оқушыларының диққаты жәмләнген, қатырасы мұстахкем ва ақли салахияты juda ham yaxshi rivojlangan. Chunki mental arifmetika deganimiz o'z aslida insonda ikkita miyaning ikki yarim shari bo'lsa, masalan, o'ngaqay bolada chap miya rivojlangan bo'lsa, chap shari, chapaqay o'quvchida esa o'ng yarim shari rivojlangan bo'ladi. Bu o'quvchilarimiz mental arifmetika bilan shug'ullangandan keyin ularning ikki miyasi ham birdaniga rivojlanganligi uchun ularning informatsiya qabul qilish jarayoni o'z-o'zidan katta edi. Шыны әвәзіге күчілі мұстақкен қатырайға еге болады бұл құтыларымыз. Енді ментал арифметикамен шығылану үшін балаларды сайлап аласылар ма, ямаса, әр бір оқушыны бола береме? Жүдайым, яқшы сауал бердіңіз. Демек, Адді мәктәтлерді бұ оқучымыз яқшы оқиды, бұ оқучымыз яман оқиды деп айтамыз, тұрымы? Лекен ментал арифметикеді онақа емес. Демек, sog'lom bo'lsa bo'ldi. Demak, sog'lom bola kelsa, qandaylikidan maktabda yaxshi o'qidimi, yomon o'qidimi bizga farqi yo'q. Hamma o'quvchimizda bir xil natijani chiqarib bera olamiz, 100% kafolatni beramiz. Qancha vaqt ichida natija beruv mumkin? Endi o'zi mental arifmetikani qo'shish, ayirishni 4 bosqichda o'rgatamiz. Birinchi bosqichni, ya'ni oddiy formulasiz misollarni 3 oy davomida bolani natijasini bir bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Kamida 8-9 oy birinchi bosqichni yakunladilar, ya'ni qo'shish ayirishni 2 yillik dasturda ko'paytirish, bo'lish, sonlarni ildizdan chiqarish, kasrni kasrga qo'shish kabi murakkab matematik amallarni bir pasda juda ham tez va oson yo'l bilan hisoblashni o'rgatamiz. Endi yana bir so'rov kelib tug'iladi-da, endi жаңа мектепке барған балалардан басылап, ямаса ол 7-ші класс, 8-ші класс болама, ямаса ол 10-ші классы біткерген болама. Қалеген инсан бұл шұғылланып, нәтижеге ерсалама? Жас шекілімдеген бе? Хазір айттым ке, Японияда 3 жастан башылап, парзантларге өркетеді ментал арифметиканы. А біз оқу мәркезімізде есе 5 жастан башылап, 16 жаш кече болген оқучыларын қабыл қыламыз. Енді 4 жашлы оқучыларымызны алып келешеді, бәзіде ата-аналар ертарақ берішке харекет қылшады. Олар үшін мақсус тестіміз бар. Мақсус тесттен өткесек кене 4 жашлы оқучыларын алышымыз мүмкін. Лекен олар хам жүдайым тез ба осан қабыл қылшады.
Lekin yosh ulg'aygan sayin bu mental arifmetika asosan tasavvur o'yinlari, tasavvurda hisob-kitob qilishni o'rgatamiz. Yosh o'tgan sayin insonda tasavvur chiqishi sal qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha 16 yoshgacha bo'lgan bolalarni qabul qilamiz. Lekin 17 yoshli o'quvchilarni ham o'qitib ko'rdik. Ularda ham juda yaxshi natijaga erishdik. Енді келің оқушыларымыздың өзлерімен сәубетлессек, Гүлияра, Паризада, сіздердің бұл ментал арифметикаға қызығушылығыңыз қалай басланған? Сіздерді кім алып келген? Кімдір түрткі болған ба ментал арифметика қатынасыңызға? Бұл оқушыларымыз әсасан телевизорларды көріп, Паризада, шы оқушыларын ішілеген нәтижелерін көріп, бұлар хам қызықып, келіп, харакет қылышты. Бұлардың нәтижелері жүдейен әлі. Тәуіргерлік көрбүргерлерге 2 елден ашық вақыт болды. Бұл вақыт дамыда Паризода қызымыз А ва Б категория бойынша 13 yoshlar bo'yicha O'zbekiston chempioni bo'lganlar, 2 bosqichdan o'tganlar. Gulyora qizimiz esa A, B, C 3 bosqichda ham chempion bo'lib, o'tgan yil karantindan burun Toshkent shahrida respublika ochiq olimpiadasi bo'ldi. Bunga barcha tumanlardan o'quvchilar qatnashdi. Bu qizimiz C kategoriyasi bo'yicha grand chempionlikni qo'lga kiritib keldilar. Bu qizimiz esa yaqinda Urganch shahrida o'tkazilgan, keyin Andijonda bo'lgan olimpiada qatnashib, faxrli birinchi o'rinlarni qo'lga kiritib, juda ham yaxshi natijalarni ko'rsatdi. Demak, kategoriyalarga bo'linib o'tkirlardi jamoalar. Endi Parizadan so'raydi, uning medallaringiz haqida. Qaysi medalda qayd qildingiz? Birinchi o'rinlarda olgansiz. Birinchi o'rinimni Andijon shahrida 11 aprel 2021 yil kuni oldim. Ikkinchi birinchi medalimni yaqinda 20 iyun kuni Urganch shahrida oldim. Qolgan o'rinlarni tumanlarda bo'lib o'tgan olimpiadalarda oldim. Endi matematikadan tashqari yana qaysi fanlarga qiziqasiz? Mental arifmetika biz qiziqmagan fanlarga ham qiziqtirib qo'ydi. Barcha fanlarni vaqtida o'zlashtiramiz va mental arifmetika bunga katta hissa qo'shdi. Qilyara? Qaysi do'gareklarga qatnashsam va saboqdan tush vaqtlari? Нелер мен шоғаландасан қайсы және сабақ оқыларға қызығасын? Математика, адди математика, ингіліс тілі. Рус тілі. Оқудан тысқары уақытта спорт түрлеріне шоғаландасыз ба? Қайсы спорт түрлеріне қызығасыз? Гүлияра қызыңыз? Бос уақытларыңыз бола ма оқудан тысқары уақытлар? Гимнастикаға шоғаландасыз, гимнастикамен. Сұхырақ келін қызларымызға сұрау тайырлып қалған сұрауларымызға берсек. Білімін сынап көрек демекіз. Әлбетті, әлбетті. Келін, білімін сынап көрек. Ментал арифметика бойынша 159, алынған 151, қосылған 761, алу 114, қосу 234, алу 769, қосу 612. 732. Бәрекелі. Дұрыс. Жүді жақсы. Дұрыс, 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 дұрыс. Енді және бір сұрау кеп туылатты, қолларменен есіпіла батырған, енді азыр іштен есіпіла батырды. Хар бір өзінің несі бар шығар? Өзінің әхәмиетіге еге. Қазір қошкен пәйтімізді демек абакус ярдамыда өркеттіміз, мақсус чотымыз бар. Шу мақсус чотыны боланың месеге сендіріп, әр қайсы үчін өзінің тәсәуірді шақсы абакусын яратадылар. Қолыны бұндай қылгені қошыш, бұндай қылгені айыры шықсатланады. Солардың айырмашылығын сұрай, жағадым дұрыс айтып өттің. Және бір сұрау беремен. 554, алу 123, қосу 231, қосылған 122, және қосылған 234, алу 500. 518. Рахмет, дұрыс тауды. Дұрыс, дұрыс тауды, дұрыс тауды. Демек, бұнда біздер сұрау беріп атырмыз, жаңа есапларды айтып атырмыз. Онда, мәселен, тез айтсақта қаншел дәрежеде бұларға тәсірі болады. Мәселен, біздер іркіліп айтып атырмыз ба, екі бұндан да тезірек айтсақ, бәрбір бұлар шеше алу мүмкіншілігіне еме қандай? Тұғыр, жүдайым, яқшы сауал бердіңіз. Демек, бұл қазір айтып тұрғаныңыз, жүдайым, пәс тезілік бұл. 2 секунд
deb aytsak ham bo'ladi. Bu o'quvchilarimizning tezligi juda ham yaxshi. Demak, menda arifmetikaning eng ahamiyatli tomoni ham xuddi shunda. Bu o'quvchilarimiz juda ham past tezliklarda, kompyuter hatto aytishga ham ulgurmaydigan tezliklarda misollar ishlay oladilar. Televizorda misol o'tadi, hatto siz ko'rishga ham ulgurmaysiz. Bular hisob-kitob qilib javobini aytadilar. Menda arifmetika nafaqat aql salohiyatini o'stiradi, balki o'quvchini tezligini ham oshirib beradi. Hamma ishlarda, masalan, uy yumushlarini buyurganda ham ancha tezlikka ega bo'lganligini ota-onalar ta'kidlab kelmoqda. Endi shu o'rinda o'quvchilaringizning yetkin tavsiyalari haqida da aytib o'tdingiz, ham ulardan qanday natijalar kutib atiribsiz? Shug'ullanganimizga 3 yilga yaqin vaqt bo'lib qoldi. Birinchi marta endi 3 oydan keyin, ya'ni birinchi sertifikatga ega bo'lgandan keyin o'quvchilarni shunchaki bir Olimpiada qanday o'tishini ko'rish maqsadida olib borgan edik Toshkentda, lekin o'sha 17 o'quvchi olib borgan bo'lsam, 11 o'quvchim juda ham yaxshi o'rinlarni qo'lga kiritib, bizni qoyil qoldirdilar. Undan keyin yana o'z-o'zidan davom etdi. Andijonda 2 marta Olimpiadaga qatnashdik. Unda ham faxrli o'rinlarni qo'lga kiritdilar. Keyin eng yaxshi Olimpiadamiz shu Toshkent shahrida o'tkazilgan Olimpiada edi. Unda 11 o'quvchi qatnashgan bo'lsa, 10-si faxrli o'rinlarni olib, o'sha bir qizimiz grand chempion bo'lib keldilar. Keyin yaqinda Olimpiadaga qatnashdik, 35 o'quvchi olib bordim. Barchasida ham juda ham yaxshi, kuchli natija bor edi. Eng yaxshi muvaffaqiyatimiz, demak, bizda Zoom programmasida onlayn Olimpiada bo'ldi. Bu butun dunyo o'quvchilar orasida o'tkazildi. Shundan 10 o'quvchimiz faxrli o'rinlarni olib, Malayziyaga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Demak, tavsiyalaringiz ko'p ekan, albatta o'quvchilaringizning kelajagidan ulkan umidlar kutasiz. Не мазмунлы сәубетлесіңіз болған үшін сізге минеттаршылық білдіреміз. Әлбетте келешекте осындай бір жас әулетларды тәрбиелауда сізге күш-қуат тілейміз. Рахмет, сау болың, саламат болыңыз. Жұмыстарыңызға табыстар болсын дейміз. Уақыт мисли жүйрік ат кебі. Бізге ажыратылған уақытта өз жұмағына жеткенлігін Зухра режиссеріміз бізге хабар бермекте. Көп саллы телетамаша көрерменге бүгінгі басланып отырған күнде алдына қойған мақсаттары, жұмыстары бәрі әуметті болсын дейміз әзірлер. Әлбетте, инсанның өмірге келгендегі ұлы мақсаты де жақсы істеріменен халқының құрметіне сазауар болу. Әлбетте, осындай жақсы ниетлеріңізбенен һәмеше һәрбір күніңіз мазмұнға толсын дейміз. Келесі көрсетулерімізде және де ұшырасқанша аман болыңыз. Және де сау-саламатлықта көріскенше әзірлер.